Жедел жәрдем келгенше адам өлет. Бұл Қарағанды облысына қарасты Бұқар Жырау ауданы тұрғындарының жан айқайы. 10 жылдан бері жұрт 90 шақырым жердегі аудан орталығына сабылып келеді. Ал жергілікті билік мәселені біле тұра шарасыз неге Қарашаның жан айқайы мен Айман Сағатай танысып қайтты. 162-163. Бұқаржау ауданы Чикалов елді мекенде емхана деген атымен жоқ. Сондықтан денсаулығына алаңдаған жұрт осылай өз күндерін өздері көріп әлек. Ол аздай Қараша 90 шақырымдық жердегі аудан орталығына сабылуға мәжбір. Алайда мұндағы баса ауырып балтыры сыздағандардың дені егде жастағылар. Олар жолды көтере алмаймыз деп алаңдайды. Ал жедел жәрдем қызметкерлерін шақырту тұрғындар үшін қиямет қайым. Себебі 1,5 шақырым болатын теміртау дәрігерлері Бұқаржау ауданы тұрғындарын қабылдамайды екен. Егер денсаулығымыз нашарлап кетсе, кімге барарымызды білмейміз. Бізге дәрігер тұрмақ жедел жәрдемнің өзі келмейді. Себебі біз Бұқаржау ауданына тіркелгенбіз. Ал аудан орталығы бізден 90 шақырым жерде орналасқан. Бізде қарияларды жеткізгенше өліп кетуіміз де ғажап емес. Қол сделать некому. Ине салатын адам жоқ. Тіпті қан қысымын өлшейтін дәрігерді таппайсың. Ал жедел жәрдем бізге жеткенше науқас тірі қалмауы да мүмкін. Іргедегі 1,5 шақырымда орналасқан Теміртау қаласы бізді алмайды, себебі біз оларда тіркеуде жоқпыз. Кеңес уақытында болған емхананың сиқы мынау, терезелеріне дейін қаңырап, әбден қиранды күйге түскен. Аудан әкімдігі бұл нысанды жөндеп беру жоспарымызда бар дейді, бірақ дәрігерлердің тапшылығынан мәселе бүгін ертен шешілмейді деп отыр. Өйткені бір ауданның өзінде 40-50 ақ халаттының орны бос тұр. Жас дәрігер бармайды. Район бойынша 67 не бар ауылдар бар. 29 жаңағы ауылдық округтар. 29 ауылдық округтар. Где-то 40-50 адам дәрігерлер жетіспейді. Скорый помощьтың келмеу, онымен біз жаңа тиісті тапсырма береміз. Десе де дәрігерлердің жетіспеушілігі өңір бойынша өткір проблемаға айналған. Бүгінде облыста 200-ден астам маман тапшы. Ақалаты абзал жандардың қатары күн санап азайып бара жатқан денсаулық сақтау басқармасының өкілдері де мойындай. Айтуларынша, түрлі мемлекеттік қолдауларға қарамастан жас мамандар ауылдық жерлерге жұмыс істеуге құлықсыз. Айман Сағатай, Айнұр Ракишева, Тамекен Бизнес арнасы, Қарағанды облысынан.